2015-2016 оқу жылының өңірде жетім және атана қамқорлығынсыз қалған 199 оқушы 11-ші сыныпты бітірсе, оның ішінде шектік 50 балдан асқан, жоғары бал жинаған 84 оқушыға ғана облыс әкімінің атынан оқу гранттары табысталды. Ахылова Лунара Алиханқызы. Және де Құдай қаласа осы мемлекеттің артқан үмітін ақтауға бар күшін салам. Ал түлкі бастық Ольга Михайленко болашағынан үлкен үміт күттіреді. Қаламы қарымды тілші болғысы келеді. Біздің елімізде журналист мамандар көп, бірақ олар біздің еліміздің жаман жақтарын қосып айтады. Және де кейбірлер бар, елдің шындығын бетіне басып айтатындар. Мысалы, мен солардың ішінде елдің шындығын бетіне басып, жағдайын ойлайтын қызметкер болғым келеді. Мұнан кейін игі бастама қолдау көрсеткен 11-іміздің 12 жоғары оқу орындарының басшылары облыс әкімінің алғыс хатымен арнайы марапатталды. Аймақтағы атана қамқорлығынсыз қалған оқушылардың 84-і облыстағы жоғарғы оқу орындарына, 100-і колледждерге, 6-ы республиканың басқа өңірлеріне білім алуға барса, 9-ы жұмыс істеуге ниет білдіріп отыр. Ал жоғары білім көрсеткішіне қол жеткізгендерге мемлекет тарапынан көмек қашанда көрсетілмек. Шынында да ол кісілердің істеп жатқан тірлігі бұл үлкен азаматтық тірлік. Себебі осы азаматтар өздерінің бұл балдар ешқандай жаңағыдай ата-ананың қамқорлығынсыз қалу болмаса тағдырдың тәлкегіне ұшырап әртүрлі жағдаймен қалған балдар олар кінәлі емес. Ал сол балдардан ертең еліміздің болашағы, ертең елді басқаратын, елдің тұтқасын ұстайтын азаматтар шықпайды деп ешкім айта алмайды. Рабиға Бақытжанқызы, Руслан Насиров, Нар-Ньюс.